Ал бүгін Астана футболшылары УЕФА Чемпиондар Лигасының алғашқы іріктеу кезеңін бастайды. Тура бір сағаттан кейін елордалық команда өз алаңында черногориялық Сутьеска клубын қабылдайды. Осыған орай әріптесім Аслан Қаженов қазақстандық клубтың оқу жаттығуымен танысып, бас бапкерінің пікірін білген болатын. Ол қазір Астана аренадан тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, кеш жарық, сөз өзіңізде. Рахмет, Ануарбек. Бүгін қазақстандық футбол жанкүйерлері үшін ерекше күн, өйткені Астана Чемпиондар Лигасындағы кезекті маусымын бастайды. Қазір қос команда біз тұрған аренада соңғы оқу жаттығуларын пысықтап жатыр. Біз матч алдында біраз сарапшыны сөзге тартып көріп едік. Барлығы дерлік бірауыздан Астананың жеңіске жететініне сенімді. Оған өзіндік себептер де бар. Бірінші себеп, Астана соңғы 3 жыл бойы Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде өнер көрсетті. Сәйкесінше команданың деңгейі, ойыншылардың тәжірибесі және оған бөлінетін бюджет те черногориялық командаға қарағанда бірнеше есе жоғары. Екінші себеп, Астана өз алаңында қабылдап жатыр. Ал біз білеміз, Астана мына Чемпиондар Лигасы аясында өз алаңында қабылдаған ойындарда өте сирек жеңіледі. Үшінші себеп, қазір Қазақстанның ішкі чемпионаты бел ортасына келіп жетті. Қателеспесем, 17-ші тур ойындары өтіп жатыр. Сәйкесінше жігіттердің барлығының тәжірибесі толысқан, бабында психологиялық та физикалық та өзін жақсы сезінеді. Ал Черногорияда енді ғана ішкі чемпионат басталып жатыр, сондықтан бұл да жергілікті командаға белгілі бір деңгейде басымдық берері сөзсіз. Ал бас бапкер не дейді? Бас бапкер тоқмейілсуге болмайтынын айтады, өйткені Чемпиондар Лигасына осал команда тап болмайды, бекер өнер көрсетпейді, сондықтан дұрыс тактика құрып және нақты жоспармен жұмыс жасауға тырысамыз дейді. Өзін тыңдап көрейік. Я могу просто охарактеризовать соперника следующим образом. Қарсыласымыз мықты команда, олардың сапында жақсы ойнайтын футболшылар жетерлік. Сутьеска, Астана секілді чемпион, сондықтан олар да жеңіске жетуді мақсат етеді. Қарсылас команданың ойын үлгісінде сенімділік пен қарапайымдылық бар. Бұл нәтижеге жеткізетін басты факторлар. Біз Сутьеска командасын жақсылап сараладық, сондықтан қарсыласымызға құрметпен қараймыз. Астана командасы осы маусымның алдында екі ойыншымен толыққан болатын. Соның бірі Сербия сапында Ресейде өткен әлем чемпионатында доп тепкен Ричард Алмейда. Ол осы матчта өнер көрсетті. Ал Астананың жұлдызы Патрик Твумаси керісінше жасыл алаңға шықпайды. Ол елінен оралмаған және жалпы командада болашақта қалу қалмауы да үлкен сұрақ күйінде қалып отыр. Тағы бір айта кетерлігі, Астанадан бөлек қазір қазақстандық тағы үш команда Еуропа Лигасында өнер көрсетіп жатыр. Оның бірі Тобыл кеше грузиялық командадан басым түсті алғаш кездесуінде, ал Қайрат пен Ертіс бірінші ойындарын ертең бастайды. Әзірге бар ақпарат осындай. Ануарбек, сөз кезегі өзіңізде. Жақсы, Аслан, рахмет. Ойынның нәтижесін күтеміз. Ардақты көрермен, тікелей байланысты әріптесім Аслан Қаженов болған еді. Жаңалықтарымыздың келесі шығарылымында Астана және Сутьеска командаларының арасындағы ойынның нәтижесі жөнінде міндетті түрде айтатын боламыз.